Қарағанды қаласы ауыз сусыз қалды. Себебі орталық құбырлардың бірі жарылып, коммуналдық мекеме таң атқалы бері жөндей алмай жатыр. Дегенмен апат жайлы ертерек құлағдар болған тұрғындар тұтынатын ауыз суын алып үлгеріпті. Мы запаслись, конечно, водой. Түнде су алып үлгердік, 19 литр кешке дейін жетіп қалар. Түнгі 12-де беретте отыр. Бірақ қазір балашаға немере шөбере келеді. Бәрі ішеді. Ауыз суды жеткізуге тырысамыз енді. Су құбыры түнде жарылған екен. Сондықтан әкімдік қалада бір тәулік бойы тіршілік нәрі болмайтынын ескерткен. Апат болған аудандағы әлеуметтік нысандарға коммуналдық мекеме суды өздері жеткізіп беруде. Ал мектептердегі сабақ уақыты эпидемиологиялық ережелерге сәйкес қысқартылған. Апатты қызметтер жөндеу жұмыстарын түн ортасына дейін аяқтаймыз деп отыр, таңға жақын тіршілік нәрі бәріне беріледі күтілуде.